Қызылордада соңғы 5 жыл ішінде 8 миллиард теңгеден астам қаржыға магистральды жылу жүйелерінің 60% жаңартылды. Бұған әсіресе нұрлы жол бағдарламасы ерекше серпін беріп отыр. Биылда жылу жүйелері мен қазандықтарды тыңғылықты жөндеуден өткізуге 904 миллион теңге қаралып отыр. Инфрақұрылымдық бағдарлама аясында шаһар көшелерде күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Көліктердің кедергісіз өтуіне мүмкіндік жасайтын темір жол өткеліне жаңа технологияларға сәйкес резеңке төсеніш салынды. Сондай-ақ жау шашын салдарынан көпір астына жиналатын суды құрғататын арнайы құрылғы орнатылып жатыр. Төрт жолақты ұзындығы 6 шақырымға жуық маңызды жолды күрделі жөндеуден өткізуге облыстық бюджеттен 1 миллиард 426 миллион теңге бөлінген. Нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде ауызсу мәселесі де шешімін тауып отыр. Соңғы жылдар бедерінде 98 жаңа ұңғымалар қазылып іске қосылды. Биылғы жылда осы жұмыстарды жалғастыруға 3 миллиард 44 миллион теңге қаржы бөлінді республикалық бюджеттен. Бұған қазір 27 жоба бойынша жұмыстар жүзеге асырылуда. Бұл жұмыстардың барлығы осы алдағы 1 қазанға дейін толығымен аяқталатын болады. Енді қазіргі кездерде осындай жұмыстар жүргізіліп жатқаннан кейін жолдар уақытша жабылуы мүмкін. Сондықтан біз енді жерлестерімізден кешірім сұраймыз. Қызылорда қаласы осы жұмыстардың жасалған арқасында 60%-ға жуық су жүйелері, кәріз жүйелері жаңғыртылған бірден бір қалалардың бірі.